Бүгінде тілдесу жеңілдей түсті. Бұрынғыдай бір орынға байланған сымды телефонды әрі-бері сүйремейміз. Қазір ұялы балансымыз бар. Кейбірімізде қалта телефонның бір емес бірнешеуі жүреді. Үйдегілер хабарласатын бөлек, жұмыспен сөйлесетін тағы да бөлек дегендей. Естеріңізде болса, осыдан 2 жылдай бұрын ұялы байланыс жүйесінде тексеріс жүреді. Нөмірлерді тіркеу басталады. Нәтижесінде 18 миллион халқы бар Қазақстанда 31 миллион сим-карта анықталған. Олардың 3-тен бірі интернетке қосылған. Сәлеметсіздер ма? Біз бүгін ұялы байланысқа тоқталмақпыз. Мам, сұлтқан бір. Біз екеміз келсек. Неше мультик қарайсың? Екеу. Екеу? Екеуін қарайсың да маған әкеп берсің, келістік па? Төртке енді ғана толып отырған кішкентай Кемел ерекше зейінді. Тілі шыға бастаған сәттен ұялы телефонға қызығушылығы арта түсті. Е, бұнымен қазір ешкімді таңғалдырмасыз. Бестен белі шықпаған бүлдіршіндер қол телефонына қарап шықшиып жатады, жалықпайды. Әріп танымаса да, телефонның арғы бергі беттерін ақтарып жаңылмайды да. Green жүген жасы. Дыбыстық хабарламаның бір күні қасынауын өтіп бар жатқанда сотканы сұрады. Соны берсем жаңағыдай өзі қосу керек қой өзіне ұнаған мультиктарын. Дыбыстық хабарламаны басып, тачки дегенді айта алмайды дұрыстап. Тачкиді басады қайта-қайта. Соны қасына барсақ тачки қосылмайды. Біресе ачки шығады, біресе басқасы шығады. Сонда бірінші рет осы баланың өзі қызығушылық танытып қарағанын байқағанбыз. Қазіргінің баласына таңымыз бар. Миллиард, триллиондаған ақпараттың ішінде өзіне қызықтысын, елде жоқ мультфильмін қалай тауып алады десеңізші. Әріп танымайды. Мына балада ізденпаз болса керек, сандар мен түстерді ағылшынша тәржімасында жаттап отыр. Мысалы, learn colors деген бар, түстерді оқу, сосын санау бар, ағылшынша байқадым, өзі қызығушылық танытып, түстерді өзі үйреніп жүр. Бұл балабақшаға қазір барып жүрген жоқ, дамыту орталығына барып жүрген жоқ, үйде отырып, сол өзіне ұнайтын жаңағы мультиктарынан керекті заттарын үйреніп жүр. Қазір оңға дейін санайды, ағылшынша түстерді біледі. Үйде біз толық қазақ тілінде сөйлейтін болғандықтан, қазақшамызда ешқандай қиындық жоқ, сондықтан кейде жаңа өз айтады, мама, орысша сөйлейікші екеміз дейді, мысалы үшін. Сондай мақсатта ғана береміз. Саламатсыз ба? Мына телефонды майда алғам. Бұзылып қалды. Не сипір істемейді, не зарядкасы дұрыс істемейді вообще. Қалта телефоны кішінің де үлкенінің де ермегіне айналды. Гаджеттерге байланғанымыз соншалықты бір жерде ұмытып кетіп жатсақ, маза кетеді. Дәл қазіргі сәтте оларсыз күніміз жоқтай. Асылу жанелер жақсы болғанмен, кейде естілуі әртүрлі болады бізде. Менде 3 телефон бар өз. Билайн бар, Теле2 бар, Актив бар. Бірақ әр жерде әртүрлі қолданамын мен. Бір жерде Актив жақсы істесе, бір жерде Билайн жаман істейді. Билайн жақсысы Актив жаман істейді. Ғалым Белтеновтың мәселесі шешілді. Жарты жылдай бұрын ұялы байланыс операторынан қол телефонын сатып алған екен. Онысы көпке шыдамай бұзылып қалды. Әуре сарсаңға түскен жоқ, тұтынушы су жаңа телефонды болып қалды. Связьдің қымбаттығына байланысты мен связьді өте керемет дейді, әлі бізде айта алмаймын. Мысалы үшін мына тұрған жанымызда көрші Қытайға барсаң, қандай связь деймін, керемет сөйлеседі. Бір адам бірнеше телефонның иесі бола алатынын білеміз. 2-3-мен де шектелмейтіндер бар. Сол себептен де шығар еліміздегі абонент саны 26 миллион адамға жеткен. Ұялы байланыс тығыздығы жағынан Қазақстан әлем елдері қатарында 17-ші орынға жайғасқан. Аңғарсаңыз, аз емес. Ресми мәліметке жүгінсек, Қазақстанға GSM стандарты, яғни ұялы байланыс жүйесі 1998 жылы еніпті. Сол кездегі ұялы байланыстың құны қалай шарықтап тұрғаны естеріңізде шығар. 1 минуты 400-500 теңгеге дейін барды. Сәйкесінше байланыс ұсынушы компаниялардың табысы да көлгөсір болды.
тек 15 жылда артқа салып қана ұялы байланыс арзандай түсті. Ендігіде интернет провайдерлардың қол жүріп тұр. Тағы да ресми ақпаратқа жүгінсек, ел халқының 96%-ында ұялы байланыстың 2G стандарты жұмыс істеп тұр. Бұл дегеніңіз, 1000 адамы бар елді мекендерге интернет барған. 3G-мен қамтылғандар қатары 87%, халық саны 10 000-нан асатын тұрғылықты жерлер қамтылған. Заманауи 4G жүйесін пайдаланып жүргендер де аз емес. Бұл стандарт 7 000-нан астам адам тұратын қалаларда енгізілген. Қазіргі жастар дамыған ғой, қолдарында 1-2 смартфон, 1-2 сим-карта бар. Сондықтан әрине де көретіндері фильм, тыңдайтындары музыка. Сондықтан мобильді интернет бойынша сұрақтар басым болып келеді. Ялы байланыс операторының сервис орталығы. Сымсыз байланыс дами бастаған шақта Қазақстанға келген шетелік компанияның өкілдігі екен. Ақпараттарына сүйенсек, әжептәуір мәселе. Дүниежүзі бойынша 235 миллион абонент болса, олардың 500 мыңы қазақстандық. Басында өзге атаумен танылған мекеме бертін келе атын өзгертті. Коммерциялық ребрендинг деді өздері. Мағынасы көпшілікке түсініксіздеу болып келетін жаңа термин сірә өз нәтижесін берген. Енді компания затында өзгертуге талпынып отыр. Digital каналдарға да айтатын болсақ, бұл жеке кабинет. Оны сіз жүктеп алсаңыз, нөміріңіз бойынша бүкіл ақпарат смартфоныңызда болады. Яғни нөмірге байланысты тарифтік жобаңыз, қызметіңіз, ақшаңыз қайда кетті, осының барлығы өзіңіздің смартфоныңызда болады, оны көруге болады. Кескелген компанияның көздегені табыс табу. Тек ол мақсатына әркім әртүрлі жолдармен жетеді. Сол себепті де компаниялар әр тұтынушы үшін таласады. Негізі колл-центрге айына 500 мыңнан астам қоңырау шалатын клиенттеріміз бар. 500 мың клиент. Ол деген бізде енді Қазақстан бойынша қарап отырсаңыз бір қаланың көлемі. Оператордың жұмысының экранын жазатын, яғни оның кеңесін жазатын жүйелер енгізілген. Бұндай жүйелер қызмет көрсету сапасын қадағалап, біздің жаңағы жағымсыз жайттарымыз болса, оны түзететіндей бір инструменттер дейді ғой. Сондайлар бәрі енгізілген. Табысын алатын болсақ, соңғы жылдары 60 миллиардтай осы ұялы байланыс телефонының жалпы компанияның осы оборот дейді ғой, осы жалпы жүріп жатқан. Ал енді қарайтын болсақ, соңғы осы 5 жылдың арасында ұялы телефонның компанияларында да үлкен-үлкен қазір таңдағы челлендж дейді. Әртүрлі процесте болып жатыр. Ол процес интернеттің қарқынын. Осы сим-карматқа келсеңіз, жаңағы шай, кофе алатындай осы сим-картаны да ала саласыз. Өте оңай, кезекте тұрудың керегі жоқ. Қазір оны ендеше көріп, алып көрейік. Иә, көпшілікті қызықтыру үшін компаниялар қандай амалдарға бармайды дейсіз. Қазір тіпті қалағаныңызды үйіңізге дейін апарып береді. Тек ашық кеңседе жүргізілетін, іске асырылатын процедуралар, мысалы, сим-картаны ауыстыру дейік, немесе нөмірді тіркеу. Сол процестерді жаңағы мүмкіндігі шектеулі адамдарға үйіне жеткізіп беретін болды. Қазақстанда енді қарап отырсаңыздар, халықтың саны аз, территория үлкен. Бұндай мессенджерлерді пайдалану, жаңа WhatsApp-тың бәсекелес конкуренті дейді, мысалы жаңа ненің, Viber-дің, тағы да басқа да мессенджерлердің конкуренті болу өте қиын. Сондықтан да мобильді ұялы телефон компаниялары әртүрлі қызметтерді көрсетіп жатыр, әртүрлі қызметтерді көрсетіп жатыр. Мысалы, қазір таңда өзінің банктік карточкаларын шығару. Ол не үшін қажетті? Сіз өзіңіздің шотыңызды ашасыз, ұялы телефонды. Сонымен қоса сіз өзіңіздің карточкасын ашасыз. Сол карточканы сіз төлемақы есебінде пайдалануға болады. Бұл не дегенімізде, мобильді ұялы телефон операторлары банктік қызметтерді көрсету мүмкіндігі ашып жатыр. Қоғамда келеңсіз бір түсінік қалыптасқан. Дұрыс бұрысына баға бермейміз. Мектепке баратын баланың қолында қалта телефоны болмаса, өзгелер ата-анасының шамасы жетпеген ғой деп ойлап қалар деп жорамалдаймыз. Іштей солай пайым түйеміз. Артынша барымызды салып, балаға қымбат ойыншық сатып алып береміз.
көздің бұлшық еттеріне әсер береді. Спазм аккомодация деп атайды соны. Олар ложный минус деп басқаша атауы сондай. Көп гаджет қарай берген деп тұрмен. Біріншіден ол гаджеттердің, компьютерлердің білектері болады. Сол көзге қатты әсер береді. Көз дәрігеріне барушылардың қатары көбейген мамандар растайды. Ол әдетте көздің қитарланып кетуі не болмаса көру мүмкіндігінің нашарлауы. Өзімізде, балаларымызда, сақ-сақ жазуларға кішкентай ғана мониторға шықшыямыз. Оның үстіне жатып көреміз. Бұл жанардың әлсіздігіне әкеп соғады. Сол ложный минуспен балалар бізде өте көп. 100% балалар келсе, сол балалардың ауруларынан 50% сол бізден балаларымыз. Зрительный синдром, миопия дейді оны, плюс дейді. Қауіптігін біле тұрсақ та, облучениесі көп көп көп. Бұл қарасаңыз, құлаққа да неменеге әсері бар, миға да әсері бар, жан жақты оның әсері организмде. Бірақ енді жастар оны өте көп қолдан, бұлсыз жүре алмайды. Сол жағынан бұл зиянды, өте зиянды. Ғалым Белтеновте дәрігер, қалта телефонының зиянын біледі, бірақ хамал нешіктеді. Төтінші жағдай болған кезде, сол кезде жалған ақпараттар көбейіп кетеді. Ұялы телефондарға келіп түсіп атады, WhatsApp арқылы, немесе әлеуметтік желіде де тарап кетіп отырады. Сол себептен мұқият болу керек. Ұялы байланыс сені бүкіл әлеммен жалғайтындай болып көрінеді. Я ол үлкен мүмкіндік. Тек сол мүмкіндікті кері түсінетіндер де бар. Қазіргінің адамдары жолда апат не төбелес көрсе, бірден қалта телефондарына түсіре бастайды. Тіпті лапылдап жатқан өртті көре тұра құтқарушыларды шақыртуға уақыттары тимей жатады. Апатты қызықтайды, ертең ғаламторға салып, елге көрсетемін деп қуанады. Технология, техника дамыған заманда оларды таратқан адамдарды анықтау ол ешқандай қиындық туғызбайды. Сондықтан жалған ақпарат таратамын деп басыңыз бәлеге қалмасын. Қазіргі тәртіп бойынша оған қылмыстық жаза қарастырылған. Противодействие распространению противоправного контента в сети интернет и через современные другие средства. Ғаламтор және басқа да телекоммуникация құралдарын қолдана отырып, түрлі әлеуметтік және ұлтаралық кикілжіңдерге түрткі болатын жалған ақпараттарды таратушыларды анықтау бойынша ақпарат және телекоммуникация министрлігі тұрақты түрде мониторинг жүргізеді. Егер аталмыш фактілер тіркеліп жатса, құқық қорғау орындарына хабарлаймыз. 2000 жылдары Англияның Vodafone компаниясы әлемнің ең қымбат компанияларының бірі болатын. Қазір таңдағы ол компания 50-ші орында тұр, мысалы қарап отырсаңыздар. Ұялы телефон операторларының үлесі азайып келе жатыр. Болашақта, мысалы Европада 2020 жылы болжам бойынша жалпы ұялы телефондардың пайдаланушылардың саны 50%-ға дейін төмендейді деген болжам бар. Қазақстанда ондай әлі болжам жоқ. Бәлкім батыс елдері ұялы байланыстың да ғаламтордың да қызығына тойған шығар, бірақ біз емес. По сети интернет могу сказать, что в 2016 году заманауи телекоммуникациялық инфрақұрылымдарды қалыптастырудың нәтижесінде 2016 жылы Қазақстанда ғаламторды пайдаланатын халықтың саны 76.8% құрады. Бұл көрсеткіш бойынша еліміз бүгінде бүкіл әлемдік экономикалық форумның рейтингісінде 36-шы орында алып отыр. 2020 жылға қарай аталмыш көрсеткішті 80%-ға дейінгі ұлғайтуды мақсат етіп отырмыз. Үкімет ақпаратына сүйенетін болсақ, 2020 жылға дейін 1249 елді мекенді сапалы интернет жүйесімен қамтуды көздейді. Қазір заманға сай, жас ұрпақтар өсіп келе жатыр, технологиялар дамып жатыр. Соны қалмау үшін қазіргі осы кезеңнен бастап, осы жастан бастап тәрбиелесек, біздің болашағымыз зор болады деп ойлаймын. Әр кезеңнің өз жаңалығы бар. Ұялы байланыс интернет жүйесі бізді баулап алды десек артық айтпағанымыз шығар. Еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қол телефон ұстайды. Бір жағынан жақсы, кезеңмен бірге қадам басып келеміз. Тек екінші жағынан бір үйде отырып, бір-бірімізді шайға телефон арқылы шақырмасақ болғаны. Амандық саулықта жүздесейік.